Серверінде Skywars ойнайтын боламыз. Қасымда сырым досым, давайте 1100 лайк жинатсақ, видеомызға кеттік. Жүгірмейміз деп жазын. Достар, осы берейік, мен Skywarsқа кіріп жатырмын. Давайте лектіңіз болсаңыз, смелі. Смелі лектіңіз. А? Иә, иә. Не? Достар, кешіріңіздер, сіздерге айтып отқан жоқпыз. Сөйлесіп отырық. Жаймен істеші, мен сөйлеп жатырмын, қатты сөйлеуім керек. Мына ашып аламыз, достар. Неге ашылмайсың? Ой, бля, қатып жатыр. Ойбай, қатып жатыр. А. Оп, оп, оп. Өлтіріп тастады бірден. Бір, маған бір зат лақтырады да жүрді, сосын өлтіреді де жүрді мені. Бұл шының білік. Ей, кетші бар. Иван сындыра ма или Бедварс? Skywars. Skywars ба? Достас қыз келіп тұр мына қыз. Я жаға. Ой, тұр ғой. Асапты отқансы, е? Болды. Бастап отыр. Балтамен сындыр, балта ал да сындыр. Бәрін алып кеткен жақсы емес пе? Тамақ не үшін керек? Тамақ қарның ашқан кезде керек болады. Алма неге жейін деп жатсың? Ойбу, керек қой. Топормен сындыршы, балтамен. Шық. Мен киімдерім киіп алды енді. Оу, шошитын. Дым шықпай кетті ғой, ё-моё. Жоқ, дым шықпайды сосын. Еба, сен алмай жеп боласың қазір, қара. Түсің. Мына қара. Мына қара, да? Біреу аяқ киім оның аты. Өліп қалмайсың, өліп қаласың осындай кезде. Көп затың бар кезде өліп қаласың. Әттең, әттең, әттең деп па? Сырым ойнап отыр, мен ойнатқан жоқпын, достар. Қолым жетпейді ол жаққа. Бабочки, бабочки, көкөшки, татарский, татарский. Садақ бар ма екен менде? Достар, жоқ екен, өкінішке орай, мен енді қалай Жоқ, садақ. Мен не істеймін? О, мындай бар екен ғой. Мындай ақтасам болады екен ғой. Өліп қалмашы, сырым, сен өліп қала бересің, күшті заттарың бар да. Жоқ қой, бітіп қалды ғой. Ой, барам мен. Так. Ананың аузын жауып тығылып отпаймын ба оданша, ә? Тығылмаймын, өлем ба, өзім білем. Тығылсаң, қор, достарым, не, дос, подписчиктерге қызық емес қой. Қорқа отырғанша. Подписчиктерге қызық емес Ту қой. Ту болу керек қой. Келді уже адам. Мә, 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 мә. Өліп қаласың бір шаммен, айттық қой. Мықты заттарың бар еді сенің. Алмазник болайын деп жатыр едім. Анау алмазник болды. Е, болды. Е, маған қатып кетті. Мінекей, достар, біздің екінші каткам, а, нешінші катка? Үшінші каткамыз да босталды. Бұл бір қыз мені достасқысы келген еді, достаса алмады. Достасам, достасам, өлтіріп тастайын қазір. Достасам да өлтіріп тастайын, достар. Киімін кетіп қалды, ана киімін киіп жүрсің ғой, қалай киім киіп жүр? Не болып кетті мынау да? Қатып жатыр. Қолыңмен сындырып алшы. Жұмыртқа. Бірден мынау маған келгісі келіп тұр. Сірә өлтіремін енді. Астында сандугін алып алмаймын. Айттым. Кел. Өзіне сол керек пе? Сенімен тосқан достасып алу керек еді. Ана жерде бір сундуктарыңды алып жүрші, не істеп отырсың? А, қазір аламын. Ол сундук емес, ол сундукты аштым ғой. Үште емес, ана жерде. Ой, бұл. Нормально нәрселер шықты, ә? Садақтың жоғынай осындай кезде. Сен меч алып алмайсың ба ана? Ана Бар ғой, мен алмаз не күшті ғой. Мә. Лей, күшті тұр, шығып жатыр. Алма. Ойбай! Ойбай, ойбай! Фолкон. Фолкон деген бір адам өлтіріп тастады. Кетті. Достар, міне төртінші катка басталды, досым ойнайды ме? Ойнай алмадыса кешіріңіздер, кейде ойнай алмайсың да. А, жынды күшті нәрселер түссе досыма беремін. Анау жүгірсін қарашы. Ей, жоғал маған, жақындама. Ойбай, қазір сені бірден өлтіріп тастайтын андай жерде. Аха. Өйткені бұл жақтар жақын островтарда. О, нормально нәрселер шықты. Ешек. Қайда кетті? Алдым. Мәш. Әне тұр. Е, бak, сындырап тастадым. Ой, келді ма не? Мә, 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 қатты қылмай бара жатыр ма не? Ананың соққылары қалай жетеді маған? Мен оның дәл қасында тұрмын ғой. Мынаның соққылары қалай жетіп жатыр маған? Кәдімгідей. Менде мысалы не жетеді ғой. Давай бесінші катка басталды, достар. Мен ойнаймын, мен ойнаймын, мен ойнаймын, мен ойнаймын. Әне сынбайды да. И, и, не тұрғым келіп тұр ма? Так, біз кете алмайын или? Всё. Ма, тастарын кетіп қалды. Білем. Пока, тастар. Садақтар, заттарды алып жүрмін. Ана жерде бар ма екен, қарашы. Болды, басқа жоқ. Екінші қабат. Тупой, бір тупой деп жазып отыр. Кім? Бір адамдар білмеймін жазып отқан. Бір керкамыз жетеді сол. Меч шықса, ка мечті бір талай алып Меч кетесің. бар. Мына Мына балаға барамын енді. Барып өлтіріп тастайын. Өлтіріп тастайын деп өзің өліп қалма. Ол бала қаяққа кетті? Кетіп қалған ғой. Жоқ. Таныстарына барған ба? Онда мына жаққа кеткен ол. Айтайын да. У, ё, прикинь. Ё, тигіземедім. Прикинь. Астында этажындағысын ақтарып кеткен. Қайдам? Блин, чё его? Ема. Баспауың керек. Тоқта, тоқта, мама. Тоқта. Мына қара. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен болған Асқар, пока.